Жасыл тәлім тәрбиясында жас үлкен әулет уәкілдері білімі һәм тұрмыслық тәжірибелері менен оларға өрнек. Оларда үш әулет ұшырасуларының өткерілуі де осы бағдарда тәсіршен ұсылардың бірі сипатында қаралмақта. Пайтақтымызда әділік министрлігі уәкілдерінің ұшырасуы жоғары оқу орны жастары менен болды. Нурани һәм жаслар сотама менен Карагалпақ мамлекетлік университетінде шүркеместерлеген ұшырасуға әділлік министерлігі системасында көп жылар дауымында өзінің іскерлігін жүргізген инсалар келді. Олар ақыл кеңеслерін беріп, өзлерінің тұрмыслық һәм мене тәжірибелерін студент жаслар менен бөлсер екен. Әдеп үкрамлы, зиялы болын. Өйткені әрқандай игілікілі мақсетке ілім ағартушылық жолынан барып, ұмтылыс әрекетпенен ерісі мүмкін екенлігін айтты. Бұл әрдайым дерлік әр күні айтылатын пікірлер. Солай да болса, келген меймандар өзлерінің өмір тәжірибелерінен келіп шығып мысалдар келтіргені жасларға мотивация болды. Нұранилер студент жасларға өз кеңесін айтып өтті. Олар осы жетіскершілікке қалай жеткенін, бос уақытларын мазмұнлы өткізу керек екенін, кітап оқу өзін жас уақытын ілімге, ілім елуге бағышлау керек екенін айтып өтті. Бұдайағы тек арғы мақсет бос уақытын мазмұнлы өткізу, хамде өзін отанына, атанасына, туған жеріне еңбегін минеті сыну керек екенін. Мен өзім биология факультеті 3-ші курс студентімен, хамде кітапқұмарлар клубы ағзасымын. Бізлер бос уақытымызда кітапқұмарлар клубында осындай жиналысларға қатынасамыз, кітап оқимыз, додалаймыз, хамде мақала, ілімі мақала жазуға үйренеміз. Хамде біздердің кітапқұмарлар клубында көркем оқу дөңгелектері, рус тілі, ингліз тілі дөңгелектері бар. Бос уақытымызда соларға қатынасып өткіземіз. Сондай-ақ ұшырасу барысында студент жастарға және университет кітапхана қорына Өзбекстан Республикасы әділдік министрлігі Нұранилер кеңесі тарапынан даярланған сауалдар тапсырылды. Һәм ләж барысында университеттің талантлы студент жастары өздерінің өнерлерін көрсетіп, кеулерге зауқ